Қостанайда Евразия банкының Жітіқара аудандық филиалының директоры ақша ұрлап елден қашып кетті. Ол 205 000 евроны өзіне сеніп тапсырылған банк бөлімшесінің кассасынан жымқырған. Бұл туралы аталған банктың облыстық филиалының директоры полицияға арыз түсіріпті. Осы оқиғаға байланысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің сеніп тапсырған мүлікті аса ірі көлемде иемдену немесе ысырап ету бабы бойынша іс қозғалды. Полицияның мәліметінше күдікті қылмыс жасаған күні жеңіл көлікпен Ресей шекарасынан кесіп өткен. Атаған қылмысты жасады деп банк қызметкер күдік келіп деп. Тергеу амалдарында ол өзіне сеніп тапсырған 87 миллион теңгені ұрлаған. Қазіргі таңда оның Ресей Федерациясына өтіп кеткені белгілі болды. Қазақстанда полиция қызметкерлері оны ұстау операциясын қолға алды.